Шалақын ауданына соңғы 3 жылда салынған инвестиция көлемі 2,5 есеге ұлғайған. Жалпы аудан бюджеті өткен жылмен салыстырғанда едәуір өсіп 8,4 миллиард теңгеге жетіп отыр. Бұл туралы бүгін аудан әкімі Рахат Смағұлов өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында айтты. Соңғы 3 жылда ауданда жаңа өндіріс орындарын ашу жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Биыл жалпы соммасы 10 миллиард теңгеге жоқ 7 инвестициялық жоба іске асырылған. Бұған дейін 2 миллиард теңгеден астам соммаға 4 ірі инвестициялық жоба іске қосылған еді. Сонымен қатар ауданда 1995 жылдан бері жұмыс істемейтін суару каналын қайта қалпына келтіру үшін дайындық жұмыстары басталған. Ол жемшөп, картоп және көкөніс өндірісін жолға қоюға мүмкіндік береді. Қазіргі уақытта каналды қайта құру бойынша жол картасы дайындалып бекітілген. Завершается строительство одной из крупных. Сергеевка қаласында Жагров ЛТД жауапкершілігі шектеулі серіктестігі базасында 1000 бас ірі қара малға арналған сүт тауар фермасының құрылысы аяқталуда. Бұдан басқа Асыл Фармс және Гермес Агро серіктестіктерінің базасында әрқайсы 600 бас ірі қара малға арналған 2 сүт тауарлы фермасының құрылысына дайындық басталып жатыр. Және шаруашылық субъектілерде тұқымдарды кептіру және дайындау желісі бар. Астықты сақтаудың жалпы сыйымдылығы 100 мың тоннаға жуық. 6 заманауи ірі астық қабылдау пункті салынды. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан ауданда биыл дәнді және дәнді бұршақты дақылдар 202 мың гектар алқаптан жиналып, өнімділігі 11,4 центнерді құраған. Ал майлы дақылдардың өнімділігі 9,1 центнерге жетіпті. Президент тапсырмасына сай ауданда бос жатқан жерлерді мемлекетке қайтару жұмыстары да қарқынды жүргізіліп жатыр. 2 жыл ішінде 19 мың гектарға жуық жер қайтарылған. Ауданда пай төлемдері де бақылауға алынған. Шартты жер үлесін жоғалтқан тұрғындар, яғни Асылхан Агро және Балуан СК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің пайшылары жаңа жер пайдаланушылармен жасаған келісімдер негізінде тиесілі ақшаларын астығын алып жатыр. Осы бағыттағы жұмыс жалғасатын болады, деді аудан әкімі Рахат Смағұлов. Сеть автодорог способствует. Ауданымызда жол мәселесі де өзекті. Автомобиль жолдарының желісі 557 километрді құрайды. Соңғы 2 жылда барлығы 245 километр автомобиль жол жөнделді. Оның ішінде 158 километрге жаңа асфальт төселді. Аудандық маңызы бар жолдардың 74% қанағаттанарлық жағдайда. Биылғы жылы Сергеевка қаласынан Есіл ауданының Николаевка ауылына дейін ұзындығы 45 шақырымды құрайтын Петропавл-Жезқазған республикалық маңызы бар жолына орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Бұл жұмыс келесі жылы да жалғасады. Биыл ауданда жалпы ұзындығы 43,8 километр ауыл ішілік жолдарды орташа жөндеу бойынша 7 жоба іске асырылып жатыр. Жоба құны 1,6 миллиард теңгені құрайды. Шалақын ауданында соңғы 2 жыл ішінде көп балалы аналар мен мүмкіндіктігі бар жандар, жетім балалар және басқа да санаттағы кезекте тұрғандарға 95 пәтер берілген. Сергеевка қаласында 27 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысы жалғасқан. Аудан орталығының барлық көп пәтерлі тұрғын үйлерін әлеуметтік нысандар мен әкімшілік ғимараттарын инфрақұрылыммен қамтамасыз ету үшін Сергеевка қаласында жылу магистралі бар орталық қазандық салу жобасы да әзірленіп жатыр. Жансая Қайыпова, Урал Амреянов, жаңалықтар қызметі.